Таудан аққан бұлақтай, мөлдір сенің мінезің, жайқаласың құрақтай аруана бір өзің, ана асылжар, көңілдің гүлі, өмірдің жыры. Айта берсең сөз жетпейді. 42-тің 20-сы аналар мерекесі. Бұл күн аналарымызды құрметтеу күні. Аталмыш мейрамды Талдықорғандық әр отбасы өзін шатап өтуде. Ақжаулық иелері қай қоғамда болмасын отбасының ұйытқысы. Олар күллі әлемнің тіреушісі іспеттес. Бұл күн аналарын мерекелерімен құттықтау үшін алыстан сапарлап жеткендердің қатарында Айтжамал Талғат Сейсенбаевтар да бар. Сыйлықтар мен құшақ гүлдерін алып, аналарының көңілін көтеруге ниеттеніпті. Мерекеңіз құтты болсын, бүгін аналар мерекесі екен. Кеңіз. Дәкен Қожабекова он құрсақ көтерген батырана, жастайынан мал соңында қызмет еткен, ұл қыздарының тәрбиесіне де жіті көңіл бөле отырып жеткізіпті. Қазіргі таңда балалары әр салада қызмет етіп келеді. Кейуана келер жылы 90-ға аяқ баспақ. 50-ден аса немересі үйіп отырған апамыз, бала шағамның амандығынан басқа тілегім жоқ дейді. Балаларымды бақытты, өзімді бақытты енді. Мені өткенде оны басқан айтпайым. Енді қалғандар аман болып, осындардың қызығын көрсем, әлі бір түрсем деп ойлайын. Мың күнгі бейіштен бір күнгі жарық артық дейді. Сол жарық дүниені көріп жүрсем дейін. Осылардың жас ұзақ болсын, бақытты болсын, қосақтармен қоса қалсын. Амансыз ба? Амансыз ба? Мерекеңіз құтты болсын. Ой, рақым. Айтулы мейрамда Талдықорған өңірі бойынша өкіл имам Ардақ Нүсіпханұлы да анасына сый құрмет көрсетті. Ақжаулықты Асылжанның ақ батасын алып, қайырлы тілегін тыңдады. 25 жыл мектепте мұғалімдік еткен ардагер ұстаз балаларына дән риза екенін айтады. Адалда таза жолда жүрген ұл қыздарын мақтаныш етеді. Балаларыма дән ризамын. 2016 жылы аяқ астынан өзімнің туған күніме арнап балаларым Умра қажылығына жіберді. 2018 жылы үлкен қажылыққа жіберді. Енді осыдан артық қандай атана да бақыт болады. Менің жеті атам некеге бармапты. Сонда мен балаларымның мені құрметтеген сондай өздері квартирада жүріп, аз ғана зарплатпен осы Талдықорғанда жұмыс бастаған кезде мені қажылыққа жіберіп отырды. Күншайым Ниязбекқызы Шығыс Қазақстан облысындағы Көктерек мектебінде математика пәнінен сабақ берді. Ұстаздық ғұмырында тәрбиені бірінші орынға қойыпты. Ол тәрбиесіз берілген білімнің бәрі зая екенін айтады. Мұнан бөлек ардагер ұстаздың өлең жазатын қасиеті тағы бар. Өлеңдерінің негізгі тақырыбы отанды сүюге, ананы құрметтеуге, татулыққа арнап жазылған. Қарт ұстаз 70-тен асса да әлеуметтік желіде белсенді. Өзіміз жалпы 7 ағайындымыз. Қазіргі таңда біздің қандай да бір жеткен жетістіктеріміз болса, соның артында ана тұр деп мен айтар едім. Мынау анасы тірі адамдар өмірдегі ең бақытты адамдар. Бұл өмірдегі бүкіл сөзді кітабымен жинап әкелсеңіз де анаңның бір айналайын деген сөзіне жетпейді. Бір жерден бір жерге шығатын болсақ, анама міндетті түрде хабарласып, біз мына жерге жеттік, енді мына жерге барайық деп жатырмыз деп есебімді беріп отырамын. Анамның жүрегіне қуаныш ұялайтын нәрсесі сол. Қашанда аналар аман болсын. Ана деген үш әріптің аясында адамзат баласына қуаныш сыйлар қаншалаған қасиет бар. Оны ұғыну иманды жүрегісі. Аналарды ардақтағанымыз, әсемдік пен адалдықты ардақтағанымыз. Медет Жұмабай, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы.